Биыл елімізде 180 медициналық мекеме ұлттық стандарттар бойынша аккредиттеуден өтті. Соңғы 7 жылда 463 мекеме әлемдік талаптарға сәйкестігін растады. Ал 7 медициналық ұйым аккредиттеудің жоғарғы санатына ие болған. Медициналық қызметтің сапасын арттыру өзекті мәселелердің бірі. Осы орайда бүгін Астанада еліміздің әр өңірінен келген 500-ден астам денсаулық сақтау саласының қызметкерлері бас қосты. Жиынға АқШ, Малайзия, Польша, Түркия, Босния мен Герцеговинадан келген сарапшылар да қатысуда. Екі күнге жалғасатын жиында медициналық қызмет көрсету барысында туындайтын мәселелер талқыға салынады. Сондай-ақ мамандар үздік тәжірибелермен бөлісіп шеберлік сағаттарын өткізеді. Біздің жиналған үлкен тәжірибемізді біз бөлісу үшін тегін түрде осы барлық қатысушылар үшін тегін түрде осындай үлкен халықаралық конференцияны арнайы ұйымдастырып отырмыз. Себебі осы 7 жылда жиналған білімді барлық ауруханаларға қол жетімді ету. Мысалы, бүгін конференцияда 8 мемлекеттен 8 аккредиттеу жүйесінің ең жоғарғы санатты мамандары халықаралық сарапшылар келді.